Ескерту: бұл видеода сіздер осындай біртүрлі желдің дыбыстарын естіп отырсаңыздар, ол одан сіздерге кешірім сұраймын. Ол менің, әрине, микрофонымның кесірінен және менің біртүрлі демалуымның кесірінен. Мен өзім мұрныммен демаламын. Әр адам демалатын шығар деп ойдамын. Әр адам. Мен жай ғана мұрныммен ауамен бүйтіп жіберген кезде, ол жай ғана микрофонға дыбыс естіліп, желдің дыбысы сияқты қатты дыбыс естіліп кетті. Содан сіздерден кешірім сұраймын. Және мен микрофонды кішкене нашарлау соның кесірінен. Ал ендеше, видеоға сәттілік! Бәріңе сәлем дейсіңдер ме? Мен Арди. Бүгін біздер Skyblock картамызды жалғастыратын боламыз. Алдыңғы бөлімде біздер ана құмаралға барып, достар, және де осы порталды жасаған болатынбыз. Бүгінгі бөлімде, достар, бүгін біздер біршама затпен айналыстық және де біршама затпен айналысамыз. Иә, достар, мен сіздерге көрсетіп кетейін. Көріп отқандарыңыздай, әрине, мен жайлап үй салып бастап жатырмын, әрине, кірпіштен, әрине. Себебі кірпіш жасайтын ана затты бізге алдындағы ана аралдан алдық. Сіздерге қазір бәрін көрсетемін, бұл кірпішті қалай алғанымды. Және де осындай біз, әрине, біздің ягода фермамыз уже үлкейіп қалыпты және көбілері өсіп қалыпты. Және менде тағы да плюс 10 ягода бар. Және де біздің ағаштарымыздың бәрі өсіп кетіпті. Біздің уже біршама затпен айналыстық. Және де мен печка жасадым және мында печкамен мен көмірлерім бар. Және, достар, сіздерге кәдімгідей, сіздерге мың алғыс, достар, себебі көп лайк жиналып жүр қазіргі видеоларымда жайлап жайлап. Алдыңғы бөлімде мен ініммен бірге, әрине, лабиринт өткен болатынмын. Сол лабиринтте, достар, сіздер кәдімгідей күшті активный болыпсыздар. Сол үшін, достар, енді біз енді, достар, Скайблокта көбілері Скайблок жақсы көреді екен. «Скайблокты жалғастыршы» деп жазып жаз, «Скайблокты жалғастыршы» деп айтқан адамдар жоқ, бірақ енді «жалғастыршы» деп сұрап жатқандар жоқ. Бірақ, достар, сіздер, білемін, сіздерге ұнайтын Скайблок карта, себебі Скайблокта, әрине, көп лайк, көп комментарий болды. Ал енді, достар, ал, достар, біз бастадық. Әрине, достар, сіздер білесіздер ма не болғанын? Мен дейтін, достар, бір сундук тауып алдым. Иә, достар, жасырын сундук тауып алдым. Ол сундук, достар, сіздер де білмейсіздер. Ол сундукты мен тауып алдым, достар. Ол сундукты мен интернеттен оқыдым, картасынан. Бұлда ана құмаралда жасырын сундук бар екен. Мен содан қарадым және мен іздедім ана ол жасырын сундукты. Әрине, мен таптым, достар. Ол жасырын сундукты қазір сіздерге көрсетейін. Иә, достар, ол жасырын сундук міне, достар, міне, осы сундук. Бұл сундукта, әрине, менде тек қана осы заттарды ғана мен алмадым. Бұл сундукта, достар, сіздер көптеген керек заттар болады екен. Мында мен морковь және де мен пайдалы ана шөптерді тауып алдым. Бұны мен қалай таптым десеңіздер, білетін шығарсыздар, көмір не құм осындай осындай боймен тұрған болатын. Бірақ негізімен бәрі құмдарды алып кеттім, көп құмды. Сосын бүйтіп бүйтіп мына жерін осындай мен бүйтіп қарап, бүйтіп шетінен бүйтіп қарап қалсам, бүйтіп тексеріп жатырмын. Сосын қарап қалсам, достар, әрине, бізде ең біріншіден мен көргенімдей, достар, иә, достар, қазір, достар, мен микрофонды дұрыстап алайын. Микрофон білмеймін, мешать етіп жатыр. Қазір, болды, достар. Ал, достар, міне, көріп жатқандарыңыздай, міне, осылай мен тауып алдым және мен сындырып, бәрін сындырып алдым. Міне, кактус өсе береді енді. Кактусқа артынан жоқ, уже сындыра берейік, әйтпесе мен дейтін уже да болды. Осы кактусты алып алайық, кактус керек болады. Бұл жерге екпейміз, артынан басқа арал жасаймыз ау деймін деген ойдамын, достар. Иә, достар, біртүрлі дыбыстар жазып жатса, кешірім сұраймын. Ал міне, достар, бұл сундуктан мен дейтін енді бар кішкене заттарды қалдырдым, сіздерге кішкене көрсетейін деп. Иә, достар, менде уже 48 не бар, 48 кирпич, әрине, кірпіш блокі бар. Әрине, мен уже кірпішпен жайлап үйімді салып бастап жатырмын. Әне, достар, өте әдемі болып шығады деген ойдамын. Достар, әдемілеп, кішкене жақсы қылып салып жатырмын. Ал, достар, енді біз дейтін мына жақтарда осындай неміз, печкамыз бар. Иә, достар, көбілері күтіп жатқан шығар 5 факт видеоны. 5 факт бұйыртса шығады, достар, 5 факт видеоларды мобтар туралы. Иә, достар, мен мына жаққа қазір мынаны пісіре берейін. Иә, достар, өте керемет. Мен осыларды, мына, достар, негізі мен көрдім, достар, не болғанын. Мен мана осындай екі пісіретін заты болды кірпіштің, осындай осындай, көрдіңдер ма? Пісірсе, кірпіш шығады. Мен сол затты көрдім. Және де сол затты көргенмен қоса, достар, қасында бір стак осындай кірпіш болды, достар, бір стак кірпіш болды. Мен соларды салып жатырмын, жайлап құртып жатырмын, жайлап. Білмеймін, достар, мен осы картаның описаниясын оқыған кезде шынымен де солай болыпты, достар. Қазір мен аяқтарды бүйтіп үлкейте береміз. Біз бүгін әрине, және сіздермен бірге қазір мен сіздерге айтып кетейін, бүгін біздер, әрине, достар, порталға да баратын боламыз. Иә, достар, портал. Мен айттым ғой, келесі бөлімде барамыз деп. Енді, достар, барамыз, достар. Және, достар, мен мұнда үйімді саламын бүгін. Бүгін және де біз үйімізді, үйіміз салмаймыз көбінесе. Бүгін біздер көбінесе, сіздер түсініп отқандарыңыздай, біз көбінесе бүгін нетіні, порталға баратын боламыз, тозақ порталына. Иә, ойбай, достар, не салып жатырмын мен? Мына жерін бүйтіп тұрмау керек. Иә, достар, бүгін біздер тозақ порталына баратын боламыз. Ё-моё, достар. Ал, достар, уже бара берейік па, достар? Иә, уже бара берейік. Мына ягодаларымыз өсіп қалыпты, артынан аламыз. Кеттік, достар, барайық. Ал біздің порталымызға. Иә, достар, порталға келдік. Ал не бар екен ол жақта? Мен оқыдым, ода тағы да бір арал бар. Иә, достар, әне анау арал, мен көрдім соның несінің суреттерінен. Иә, достар, әрине, мында сундук болады. Бұл сундукта не бар екенін көрейік. О, достар, бұл сундукта, әрине, бізде, әрине, иссушитель жасайтын зат бар екен. Біз бүгін бұйыртса иссушительмен соқсамыздар, не, біз оны қалай жеңеміз, достар? Білмеймін, белгісіз. Және, достар, мында бұны шығаратынның несі бар, спавнердің. Және де мында ифриттің шығаратыны бар, прикинь. Ол, достар, зачаровать ететін стол, зачаровальный наковальный бар. Уф, достар, наковальный. Міне, осы нан егуге, нан егуге бізге. Иә, ух. Иә, достар, біз бүгін, бүгінгі бөлімде уже, достар, біз ана аралға баратын боламыз, достар. Ол аралда не бар екен, достар? Мә, қараңыздар, мынаның төбесі кең ғой, достар. Мынау кәдімгідей керемет екен. Асты лава да, құлап кетпеу керек та сонда. Ә, достар, енді біз бара береміз өзіміз кәдімгі. Келеміз де, мына жерден сундукты алдық. Неге бұл тез бармай жатыр, достар? Ұзақ барып жатыр ғой слишком. Ойбай, уф, бір құлап баратын болып қалдым ғой. Ягодаға соғысып қала береміз. Шықсақ болды десем, мына ягодалар ұрады, білмеймін. А, жоқ, ине, ине ғой, ұрады деппін ғой. Ине, ине болады, сосын адамды кесіп қып алады. Ал, достар, енді біз не істейміз? Енді басқа не істейміз, достар? Енді мына ағаштар шауып алайық. Бізде енді ағаштар өте көп, ағаштан вообще қиналмаймыз ғой, достар, қиналмаймыз вообще, ағаштан қиналмаймыз ғой, достар. Қазір ше, ағаш деген жетеді ғой қазір бізде. Ағаштың барлығы емес енді, көбісі өшіп қап, өшіп, өшіп қап деппін ғой, өсіп, өсіп қалыпты, достар. Өйстіп жүрейікші, келіп құлап қалсақ қазір. Иә, достар, ағаш шаба берейік. Өте керемет, уже таң атып келе жатыр. Иә, достар, бірақ жаңбыр тоқтамайтын сияқты. Жаңбыр надоел болды маған ше. Осы Майнкрафтта маған жыным кетті. Майнкрафтта жаңбыр слишком көп жауа береді, жауа береді, соған жыным кетті менің ше. Енді, достар, мына ағаштарды қайтып өсіріп қояйық. Қайсысына бізде өсіретіндер көп болды ғой, әйтеуір түсе берді ғой өзінше құтырып. Мен ек, мен ек деп не істеп жатыр еді ғой құтырып өзінше. Мына егіп қояйық. Ал, болды, жарайды. Енді мына шөптер өзінің несі түсе береді, маған олар бәрі керек те емес. Олардың ана түсетіндері бізде уже көп, ондайлар бәрі. Бізде мыналар түседі уже, бір шамасын түседі деген ойдамын. Уже керек емес олар, уже бізде уже бір шамасы бар. Иә, достар, енді бізде уже мынау, опаньки, достар, біздің мынауымыз пісіп қалыпты. Және бұнымен, достар, біз қазір кірпіш блогын жасаймыз қазір. Опа, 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 опаньки, достар, бізде 27 кірпіш блогы бар. Біз үйіміз салып бастап жатырмық. Иә, достар, керемет. Біздің ягодаларымызды ала берейік оған шейін. Ойбай, достар, мына ягода мені өлтіреді бір күні ше. Походу, достар, біз бүйтіп шифтпен жүрсек те де ұра береді. Мә, мә, достар, бізді ягода өлтіріп тастады. Ё-мать, ягода. Ах ты жмот, ягода, а, достар, бізді өлтіріп тастады ол. Арам екен бұл ягода бар емес, қараңызшы, мені өлтіре береді бұл ягода. Мені алма деп тұр ғой кәдімгідей. Алмайсың, тфу, мә деп тұр ғой маған кәдімгідей, құтырып тұр ғой өзінше. Ойбай, достар, тағы да өлтірейін деп тұр бұл мен кәдімгідей. Ой, ұра бермеңдерші, құдай сақтасын дейін деп едім. Сақтасын деген сөзді айта алмай қалдым. Ойбай, ойбу, ойбу, ойбу. Мәш, достар, бұлар кәдімгі нервқа тиіп қойды, достар. Енді біз дейтін мыналарды аламыз да қазір, достар, бүгін біз осыларды егетін боламыз. Дейсің да ойнап айтамын. Е, достар, ойнап айтамын емес, шынымен еге берейік оларды, да, достар, осы бәлелерді. Осы бәле дей ме, пәле дей ме, білмеймін әйтеуір. Не ол, короче. Желіп еге берейік осындай кішкентай қылып. Кішкентай нәрсені еге берейік, похуй ғой, бізге похуй ғой. Похуй май пи, о, почен ғой дейсің ойнап айтамын. Нетіп кеттік сен. Ал, достар, біз ектік мына пәлені. Қызыл бәле не еді ана? Бұл дейтін тез өседі. Қазір бұны біз көбейте береміз ары қарай осы жерге. Нормально уже. Ой, біздің мына зачарованный столымыз. Бұны әзірге мына жерге қойып қояйық. Артынан бір кішкене орын жасаймыз кітаптармен кішкене. Бірақ кітапты қайдан аламыз біз білмеймін әйтеуір. Оны көре жатамыз. Ал енді, достар, мына ягодаларымызды біз қалай аламыз әйтеуір, бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп алып алайықшы, достар, бүйтіп, бүйтіп маған нервыма тиіп тұр бұл ягода ше. Бүйтіп біз ала саламын, похуй маған. Похуй май пи, о, почен. А, ой, достар, біз жүрмесек сонда өлтірмейді екен ғой. Оу, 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 оу. Ой, ема, достар, мына ұятсыз ягодалар екен. Мә, достар, бізде бір стак, ебать. Біз бір стак ягода бар ма не уже? Давай салып қояйық. А, жоқ, алып қоямыз, бізге қазір тамақ болады ғой, кішкене біз керек заттарымызды салып қояйық. Бізде көмір бітіп қалды. Как обычно, бізде көмір бітіп қалды. Как обычно, мында уже ягодалар тез өсіп бара жатыр, достар. Қатысы жоқ. Надоело уже бұл ягодалар ше, тез өседі. Тип-тез, себебі, достар, мынаның барлығы күттей болмайды, барлығы өсіп енді тип-тез өсе береді ягодалар бізде. Біз енді ягодалар толы болады ғой уже, достар. Көрініп тұр уже. Достар, әрине бүгін біздер, достар, әрине Калабео, Дубай деп қуып кетсін да. Қазір біздің ағаштарымыздың барлығымен не істейді деп ойлайсыздар? Біз осылардың бәрімен әрине полублок жасаймыз. Себебі бізге ағаштар бәрі керек емес. Себебі ағаштардың өзі біз үй салмаймыз онымен. Себебі бізде ағаштың түк қажеті жоқ әзірге. Біз онымен үй салмаймыз да. Біз әрине ағаш, біз кирпичпен үй саламыз, достар. Кирпич, кирпич. Достар, біз ана екінші аралына барамыз қазір. Бұйыртса деген. Ана жымот аралға. Кеттік ал, барайық осы ол аралға, сүмелек арал. Ал, достар, біз әрине жалғастырамыз бұл скайблогымызды. Иә, достар, мен дейтін жайлап мына бара жатырмын аралға. Енді кеттік, достар. Достар, біз келдік. Әрине, достар, біз мына аралдан әрине мына сундуктың төбесіне қойып қалдым байқамай ағашты. Вау, достар, ана жақта бірдеңе көрдім мен. Мә, достар, әрі қарай бізде кәдімгі портал екен, достар. Ал, достар, мына сундукты ашайық. Неге, достар, мына ашылды? Епа, достар, бізде назирит енді. Мына, достар, мында саңырау құлақ. Ема, достар, бізде мұз бар. Е, достар, біз бесконечный не жасаймыз? Алмаз, епа, достар, біз жеттік пе не уже алмазға? Опанки, достар, біз уже алмаз алып жатырық. Мә, достар, мен уже зат сыймай жатыр ғой. Е, біз неге, бізге не керек енді? Бізге мына палканы лақтырмай қояйық, палка керек болады ғой бізге. Ту, нені істесек болады? Мына тас заттарды алып тастайық, тас заттардың ешқайсысы қазір бізге керегі жоқ. Қазір біз алмаз заттар жасайын деп тұрмық қой уже. Ал достар, опанки, опанки, опанки. Болды достар, болды, болды, болды достар. Қазір қайтып ашайық, қайтып ашайық. Бізге кім не керек? Мынау керек. Бізге керек және топор ала салайық, похуй бізге. Бізге қазір похуй майпи, опочен достар. Оу. Братан, сен қайдан келдің? Свина зомби. Құлап кетті ғой. What? What? What the fuck? Достар, мен әлі түк түсінбей жатырмын. What the fuck? Мана ол ұшып тұрды ғой свина зомби. Сосын лаваға қалай өліп қалды ол? Ол лавада тір, ол жүре беретін еді ғой. Лавада блок қысып тұрды да, былқ өле қалды ғой, былш. Чё? Иә, достар. Ой, мынаны бүлдіріп жіберіппін. Уже тағы бір ягода өсіп кетті. Қатысы жоқ ягодалар өсе береді. Уже еще мені өлтірді, мана өлтіріп тастады мана ягода. Ұятсыз ягода. Иә, достар, мынау пәле мына жерде әлі тұр екен. Ух, достар. Ема, достар, бізде қанша назирит енді? Оу. Ештеңе етпей ақ қояйын. Просто кек. Иә, достар, енді бізде алмазный броня бар. Бұйыртса, достар, біз назиритный заттар жасаймыз, достар. Уайымдамаңыздар. Уайымдайды ғой бірақ адамдар. Ой, не, қуып кетті ма, короче. Сонымен сундук ашылмай жатыр. Неге менде баг болып қалып жатыр? Неге екенін білмеймін. Неге екенін білмеймін, білмеймін, білмеймін. Білмеймін. Иә, достар, білмеймін, короче. Болды, достар, қалған алмаз салып қоя, жоқ, қалған броня жасай берейік те, достар. Қанша алмаз қалды, достар, бізде? О, жоқ. О, жоқ. О, жоқ, достар. Бізде тек 5-ақ қана алмаз қалыпты. Бірақ, достар, аяқ киім жасамаймыз, бізге аяқ киім керек болады ғой қазір. Болды, достар, енді бізде енді үш-ақ 5-ақ қана алмаз қалды ғой, достар, иә? Біз 2 алмазды құрттық. А, мә, достар, біз 4 алмазды құрттық екенбіз ғой, менің миым шатасып кетті, достар. Ту, бізде енді топор болмайды, достар. Алмазды еме, біз тас топормен жүре береміз. Железный топорды ала алмаймыз ғой қасқа. Железный, железа да жоқ қой мында қасқа. Бірақ бізде уже андай железа ма не бар ғой, осының қайтадан аты қалай еді? Наковальня деген бар, осындай тиң-тиң-тиң дейтін бар мысы. Сол бар, оны біз ана сандықтан алдық. Достар, біз үйімізді білмеймін, қудыртып заттарды қойып тастап отырық. Иә, достар. Ал, достар, мен осымен видеоны аяқтаймын да, достар. Себебі, достар, уже біздер бәрін жасап қойдық, көп зат жасадық бүгінгі бөлімде. Енді бүгінгі бөлімде біздер үй салып бастадық. Енді үй аяқталған жоқ. Үй салып бастадық. Және, достар, міне біз порталға кірдік, достар. Порталға ана аралға бардық. Және, достар, біз незерит және де алмаз таптық. Иә, достар. Мен видеоның атын не деп қоярымды білмей тұрмын. Алмаз таптым деймін ба, порталға бардым деймін ба, үй салып бастадым деймін ба, порталдағы аралға бардым деймін ба, достар. Мына видеоның атауы не деп аталатыны әзірге белгісіз. Ал, достар, амандықта жүздескенше. Давайте.